Қала басшысының айтуынша, биыл Мұрат және Бобровка саяжайларында трансфаторлық қосалқы станциялар мен инженерлік желілер орнатылады. Қазіргі уақытта қажетті жабдықтар Семей қаласына жеткізілуде. Сәуір айының соңында негізгі жұмыстар басталады. Здесь самый основной момент – нету понятия зимников и летников. Біз тұжырымдамасын әзірледік. Сонымен қатар, қыркүйек айына дейін біз үкіметтің жаңа бас жоспар туралы қаулысына қол қоюымыз керек. Алаңды және оны ауыстыру үшін әкімдіктің қаулысы қажет. Әр үйге арналған архитектуралық жоспарлау тапсырмасы осындай. Кейін біз көптеген мәселелерді пысықтауымыз керек. Өйткені массивтер туралы білесіздер. Ол қазірдің өзінде саяжай үйлері ретінде салынған. Яғни олар көптеген санитарлық өрт сөндірушілерге тіпті құрылыс нормаларына сәйкес келмейді. Мұны әлі жасау мүмкін емес болып жатыр. Көшенің ені жақсы болу керек. Инфрақұрылымдық нысандар болса, жауапкершілікпен әлеуметтік биттер болу керек. Бірақ соған қарамастан адамдар жұмыс жасап жатыр. Дачные массивы, они останутся до 2040 года как дачные массивы. Бүгінгі күні жоғарыда аталған саяжай алаптарына электр желілерінің құрылыс объектілері бойынша техникалық қадағалауға конкурстық рәсімдер өткізілді. Сондай-ақ жазғы тұрғындар үшін жазғы кезеңде бау-бақша өсіруге барлық жағдай жасалатыны атап өтілді. Қоқысты шығару, саяжай мүлкін қорғау және тағы да басқа шаралар ұйымдастырылады. На сегодняшний день организовываем кооператив «Бобровка» летников, дачников. Бүгін бірінші жиналыс өтті. 350 адам жиналды. Бұл тек бір бөлігі. Біз тіркеуді жүргізіп жатырмыз. Әркім өз айналасында өзін-өзі ұйымдастыра алады. Иә, ішінара бақылау туралы күзет болды. Қыс мезгілінде болды және әлі күнге дейін солай болып келеді. Бұл өте қиын болады деп біз кеше осы құрам бойынша кіретін тізімді жасадық. Ол біздің табиғи қаржылық қызметімізді бақылайтын қадам болып есептелінеді. Күзетшілер істің белгілі бір саны орналасқан ғимаратты бақылайды. Біздің қаржылық жағдайымызды 10 адам бақылауда ұстап отыр деп айта аламын. Егер тарау комиссиясы бізге ғимарат пен бау-бақшаны бар тұрғын үйді бөлсе, біз сол жаққа орналасамыз. На зимний период. И вот как-то так. Өз кезегінде саяжай тұрғындары қаншама жылдан бері шешілмей келе жатқан мәселенің оң шешімін тапқанына қала басшылығына өз алғыстарын білдірді.